Bismillahirrahmanirrahim. Qayırlı kun bolsun. Bugün Akpan'ın 26-sı. Endi mınandai bir suraqtar men, pikirtalastar men suhbat kurgalı otırmız. Jalpı, bizdin nağaşı jaqtan Allah buyurtsa as beremiz dep jatır. Bırak da sol asqa qatısı biraz bir tüsünbeuşilik jağdaylar boldı. Qazır endi birazı aulda tursa tuğan tuısqandardın birazı qalada turadı degen siyaqtı. Sonda biri aulda berik deydi, biri qalada berik deydi. Kebireuleri renjip, onda biz aqşa qospaymız, biz barmaymız degen siyaqtı öz ara tuğan tuısların arasında bir tüsünbeuşilik jağday bolıp jatır. Sonda қалай ойлайсыздар ағап келер, бұл ас, яғни адам қайтыс болған кезде жаназасы шығады, жетісі болады, жаңағыдай қырқы болады, жылдығын береді. Сосан біраз жыл өткеннен кейін бала шағалары, туған туысқандары жиналып, ниет етіп ас береді. Сонда бұл астың астында қандай мағына жатыр? Асты не үшін береді? Оның қағидасы бар ма, тәртібі бар ма? Қалай ойлайсыздар, не айтасыздар? Şimdi bu joyunda ne aytuğa boladı? Bu biz şimdi jas bolduk degen siyaqtı. Sol şal men kempirdin kolunda öskenden keyin körüp bilip oturatuğumuz atalarımız ötken özlerinin ata babalarına Kur'an katım sürüp oturatın jıl sayın. Ramazan kezinde şimdi mına ülken men özüm jas kezimde bala kezimde sondaydı. Көп естіген де жоқпын, білген де жоқпын. Біреулер келіп, үлкен ас беріп жатыр деген сияқты өздерінің ата-бабаларына деген. Мына бертін келе, енді қазіргі міне заманда бұндай үрдіс жиі болып кетті. Кейбіреулер енді мүмкін жағдайларының өздерінің түзілгеніне байланысты мүмкін не болмаса бір рухани сондай бір жетістіктерінің арқасында не бір түс аян арқылы оларға бір аманат кеп жатыр ма, не болмаса тылсымнан сондай басқадай бір батада түсе ме сондай. Содан соңғы кездері мен соңғы енді бір 10 жылдан асып кетті ғой осы. Осындай үрдісті мен қазір жиі көріп естіп отырамын. Өйткені мешіттерде, ауылды жерлерде ас беріп жатады өздерінің әке шешелеріне, не болмаса үлкен аталарына деген сияқты. Енді бұл біздің енді бізге жат дүние емес қой, енді бұл қазіргі заманауи деген сияқты дүние. Сонан кейін бұл ас берудің де бір астарында бір жатқан үлкен бір тәрбиелік бір бағынасы бар дүние болу керек. Өйткені бұл жерге ас берген кезде сол адамдардың туған туысқандары бар. Құда жекжат деген енді балашаға өсіп жатыр ғой енді сол кісілердің бәрілердің бастарын қосып балашаға немерелерінің бастарын қосып сол жерде бір үлкен бір тәрбиелік мағынасы да болу керек. Өйткені қазір көп жастар енді арғы атаң кім, атаның арғы атасы дегенге ондайларға қазір көп мән бере бермейді ғой. Олардың бәрі өзі уақытпенен жастың несімен келетін дүние. Сондықтан мен өзімді айта кетейін дегенім баяғы биыл өзімді өзімнің қолымда тәрбиеленген өзімнің атам мен апамыма биыл 51 жыл болады дүниеден өткелі. Сол кісілерге арнап бір сол жатқан жерлерінде жатқан ауылында бір ас берейік деп отырмыз. Өйткені ал қазір міне тәуелсіздік алған жылдан бері қарай ауыл деген ауылдан барлық туған туысқандардың бәрі жан жаққа Қазақстан түкпір түкпірде тұрып жатыр. Өйткені біз кезінде совет өкіметі кезі тұрған кезде сол ауылда сол районда
Mesela benim atamdan 5 ağaylı olsa, sol ağaylıların, balaşağaların bir birbirini biz jaksı biletiğimiz. Ütkene kanday da bir toy duman, bir ne boğun jandayda bir cina alıp, sol balaşağa birbirimiz benim jaksı biletiğimiz. Al kazır mısalımızı tevizlik oğanın yıldan beri gari, bärimiz janjaqqa tarap ketti Qazaqstan tüpür-tüpüründe Almatıda, Astanada degen siyaqtı, Sararqada degen siyaqtı, Qarağandıda siyaqtı. Olardın balların, olardın sol atalarımızın sol nemerelerin, şöbürelerin qazır bir-biri özleri tanımaydı. Sonday bir mağnada bul da bir ne bolat dep oylayım. Tärbiyelik mağız var dünya. Sonan keyin endi ata babalarımızğa arnap dua kılıp onlar da erten bizim köz bizde bu ömürde mängilik emes biz koy bizim közümüz ketkenden keyin onlar da osı ürüstü mümkün jalgastırıp oturam mı degen sonday bir oy menen istep jatkan iş şara koy endi bul jayında kay jerde ötküzü kerek kanday degen yar kimnin her türlü nesi var endi. Ütkene men oylaym, sol ata men apamnın özü sol jatkan jerinde, jatkan aulunda, sol jerde de şakırsa, sol jerde as bergen dürüst dep oylaym. Ütkene o jerde sol şal men kempirdin közün körgön kişiler var. Aulda turatın sol ülken kariyalar var, tuğan tosqandar var, solar bäri sol keledi goy. Endi hazır jetu meselesi onday nemis koy hazır maşine her kimning özünde maşinesi bar degen sıyaqtı kim solay bu yerde şqanday tek qana adamlardan niyeti kerek niyeti dürüst bolu kerek sol özlerinin ata babalarının bilip körüp degen sıyaqtı qay yerde jatqanın erteng ol da süytip so yerge kelip tağzim etip duğa oqıp otırat. Sonday mağına menin bolu kerek dep oylaym. Jaqsı. Yağni as birinciden Kudaydın razılığı üçin, odan keyin ata baba aruhtarının razılığı üçin bükül äwlet jinalıp bergen jañagı sadaqa dep aytsaq, ya? Sol asta ülken mal qurbandıqqa şalınat. Bükül äwldin adamdarı jinalat. Bu жерде қосылған ақша қосқан емес, ең бастысы адамның ниеті. Сол келген адамдар жиналып, содан дәм татып, сол астың батасын алып, аруақтардың ризашылығын алып, тілеулес болу. Басқа кім не айтады? Ең бірінші сол аруақтардың батасын алған дұрыс қой. Өлі разы болмай тірі баймайды деген сол қазақ атамыздан қалған. Иә, қаншама ата баба аруақтары бір аунап түсіп разы болады ғой. Енді мысалы біз көбінде бір-бірімізді көрмей жатамыз. Иә, өйткені күнде жұмыс, үйдің тіршілігі дегендей той-томалақта бас қосып жатады туған-туысқандар. Адам өмірден өткен кезде бастары қосылып жатады. Осындай ас кезінде бастары қосылып жатады. Мен жиі көрем, бір-бірін құшақтап, көрмегелі қаншама уақыт болды, бір баратын уақыт жоқ, үйіне кіріп шығатын деп, осындайда бастарын қосып, бір-бірін көрісіп, сағыныш мұңдарын айтып жатады. Сонан кейін тағы да бір айта кететін жай, мен соңғы міне 4-5 жылда 5-6 жыл болып қалды ғой деймін. Мына ауыл жақта зираттар болды ғой кезінде. Енді бәрі әр ауылдың өз зираттары бар. Қазір адамдар да сол өздерінің ата-бабалы аруақтарға деген құрмет пе әрбір зиратты қазір қоршап жатыр. Талай ауылдардан көріп жатырмыз. Сонан кейін осы биылда біздің сол ауылда Қалдер ауылында сол жиналып жатыр деп естідім. Сол менің атам мен апам жатқан зиратты. Енді Алла бұйыртса біз оған да үлесімізді қосармыз. Өйткені бұ да бір жақсы үрдіс. Өйткені ол жерге мал жүрет, басқа да не жүрет, аң жүрет деген сияқты
Кейбир зираттарга келет, жазгы кезде шыбындап келет, нетип келет. Сол зираттардын ичине кирип, көлөнкөсүндө жатып, мен сыяты оган сүйкөлүп, ол зираттарды кулатып жататын жагдайлар да болот. Бул коршоган өтө дүрүс деп ойлойм. Сол энди үйткөнү сол зиратта жаткан эмне биздин канчама туустарыбыз жатыр жерде. Апайларыбыз жатыр, агаларыбыз жатыр деген сыяктуу, баурларыбыз жатыр деген сыяктуу. Солардын бәрине арналып Куран катып сүрөдө ой. Солардын ризалыгы үчүн. Я. Чопан апай. Энди жаныгы басындагы коюлган сурак боюнча айта кетсек, бирөөлөр калага өткөзөмүз, бирөөбүз ауылга өткөзөмүз деп жатырат. Энди эң биринчи ким болсо да үлкөнүн болсун, кишинин болсун, акылдашып, келисип, келисип пишкен тоң келте болмайт дейт. Сүйтүп эткен дурус. Эми менин оюмча, эгер де ана элди мекенде сол өткөн кисинин жолдош жоралары, ол жерде адамдар бар болатын болса, сүйөгү жаткан жерде суу жерде өткөзгөндө өз басым сону калаймын. Суу жерде өткөзүп, келисип, суу жерде өткөзсө деп. Өткөнү ас берген деген жаныга айткандай, биринчи Алланын ризашылыгы, одан кийин ата-бабанын Kazaklar ayıp çatadı o ya, bir aunap tüştü, bir aunap tüştü, kuan çatadı. Şınında da bəri eski alıp, jürgön jeri, basqan tağı, jeri, işken suun basında bolıp, eski alıp çatsa, kanday jaksı. Sonun ırpaqtarının bəri jani anan jol ayıp etkende, jin alsa, endi osurayda biz de ötküzdük, menin atam men apamdan tarağan 4 ul jin aldık. Бирок ол жерде элди мекенде эч ким калган жок, бир-эки ага үй калгандыктан биз акылдашып калада өткөздүк. Биринчи жолу атамдын эң үлкөн улу деп бастама алып, баарлык энди ол бала чагалар азыр өстү, өркөндөдү, бири Атырауда, бири Шымкентте, бири Өскеменде, Павлодарда деген сыяктуу түгөл жыйналды. Калай шамалары бар, кичкентайларына дейин түгөл акеп жыйнап ак жерде көрдү. Кейбирөө көрмөй кететиндер да бар. Узак убакыт жыл аралап жаңадан өмүргө келип жатат, кетип жатат, билмей көрмөйтүндөр да бар. Жети ата баба жети ата араламай кыз алышпайт деп жатат. Эгерде бунун түбү бирине бири жаштар бир жерде кездешип калуу да мүмкүн. Мүлдөм таанымай кетсе, көздөн кетсе, көңүлдөн кетет дейт. Үлкөндөр көздөн кеткенден кийин алар бирин-бири таанымай аралашпай кетет. Сондықтан олар бірін-бірі көріп, танып жүру керек. Сол үшін біз бәрін жинадық. Атыраудан да келді, басқа жақтан да келді, Алматыдан да содан кейін танысып, бір-бірін құшақтасып, мәре-сәре болып, Құранымызды бағыштап, тілеуімізді тілеп, ата мен апамның қылықтарын, жақсылығын еске алып, ұрпақтары естісін, артындағы кейінгілер білсін деп, сондай керемет ас берген сондай болды. Содан кейін бәріне үлкен-үлкен парақша тараттық. Онда үлкен бәйтеректің суреті, басында жеті ата, ата мен апаның аты жазылған. Ол бәйтеректің әр жапырағында, мысалы, менің ұлымнан кім тарады. Ең үлкен ұлдан бастап, түгел ұрпақтардың аты жазылды. Өмірге жаңадан келгендеріне дейін. Содан кейін ең соңында бәріміз шешім қабылдадық. Енді мысалы бір жолы бір ұлы өткізсе, сол әулеттің келесі енді 5 жылдан кейін келесі ұлы өткізеді, ас береді. Ол кезде тағы да өмірге кімдер келді, кімнің үйінде қандай не келді, тағы да әлгі бәйтерекке жалғап отырады. Сөйтіп әр шаңырақта, әр отбасында әлгі парақша қалып отырады, біліп отырады. Сол сияқты нелер жасадық. Өте керемет екен Шолпан апай. Я бул керек нәрсе ғой. Арттағы жаңадан келген ұрпақтар соны біліп көрсе, шынымен де бұл тәрбиелік мән міне осында жатыр ғой. Я сонымен бірге енді ол той сияқты қалай болса әлем-жәлем болып келу емес әрине. Дұрыс, бұл жерде де қабыл болу үшін тазалық керек. Бәрі дәр етпен басы көзін, аяғын, етегін бүтіндеп дұрыс киініп, дұрыс енді ақыр жинап үлгі өне көрсетім дегеннен кейін алдыңғы үлкендер кейінгілерге үлгі көрсететіндей болып жиналу керек.
ақылдарын айтып, сондай жақсылықтарын айтып, істеп кеткен үлкендердің игі істерін айтып, оның жақсылығының арқасында міне өркендеп жатқандығын айтып, ұрпағының көбейіп жатқанын айтып, содан бір үлкен тәрбие алып, өнеге алып кететіндей ас болу керек ол болғаннан кейін деп ойлаймын. Дұрыс айтасыз. Жаңағы жеті атасын білген дұрыс қой. Ертең бұлар танымай бір-біріне ертең қосылып жатса бұл қиын дүние ғой. Сол үшін сол мақсатта істеліп жатқан дүние ғой бұл. Білу керек, тегін білу керек. Ауыз біршілік керек, ынтымақ керек, береке бірлік керек бұл жерде. Бұл жерде жаңағыдай мен ақша қостым, енді менің жағдайыма қарай, менің ыңғайыма қарай осы қалада болсын деп айтатын адамдар бар. Қалада тұратындар, ауылда тұратындар, ауылда деген сияқты. Бірақ бұл жерде айлам келгенде барлығы бір Құдайдың разылығы мен ата-баба аруақтарының разылығы үшін істеліп жатқан үлкен бір жауапкершілікті талап ететін дүние екенін біз ұмытпауымыз керек, естен шығармай. Иә, бара алмасаң бара алма. Бірақ сен садақаңды салдың, ниет ет, тілеу тіле. Бұл жерде көпшіліктің тілеуі қабыл болады дейді ғой. Көпшілік жандар, туған туысқандар бас қосып, тілеулес болып келіп, қабыл болсын деп қаншама сөздер айтады. Ал енді кейбір жағдайда осы жаңағы асты біреулер атақ үшін, абырой үшін беріп жатады. Солай ма? Солай. Ондай да табылады. Енді ол ниетке байланысты ғой бәрі жерде. Енді мен өзімізде осыдан 5 жыл бұрын не ауылға барып ас бердік. Біз өзіміз 8 ағайындымыз. Аллаға шүкір сол кезде екінші ағайым тірі болатын. Ол кісі одан кейін қайтыс болып келді шығында. Біз алдын ала бәріміз алыс алыста тұратындарға бәріне хабарладық. Осылай ауылға барып береміз деп. Өйткені біздің әке шешеміз көрген кісілер сол жерде көп болады. Әкем туысы әрдайым үшін сол жақта тұрады. Одан мен өзім үлкен ағайым сол үйде сол жерде тұрғандықтан соның үйінде бердік жасты зиратына бардық неметіп енді шамамыз келгенше бәріміз балаларымызды алып бардық өйткені көрсін деп мысалы үшін аталардың басын өйткені ауылға барған сайын олар қасынан өтіп бара жатқанда кіріп құран оқытады керек қой өзіміз енді жиі бармаймыз бірақ барған кезде приозерноға кіре бергенде сразу сол жерде бірінші кірмейсің ол зираттар тұрады бізде маңайы бәрі қоршалған бізде енді қай уақыттан қоршағанын білмеймін приозерныйдың зираты баяғыдан қоршалған ол жер өте таза сол жерден қыс болсын жаз болсын бірінші ауылға кірмей сол жерге кіріп құран оқытып одан кейін үйге кіреміз сондай бізде алдын ала келістік келе алмағандар ақшасын салып жерді ешқандай реніш болған жоқ ауылдағы адамдардың бәрін жинадық өйткені әке шешеміздің көзін көрген кісілер көп болды олар қуанды енді біз өзіміз өсіп кеткенбіз кейбіреулердің балаларын танымаймыз кейбіреулерін ұмытып қалғанбыз олардың бәрі келіп бізді нетіп жатыр кейбіреуін танымаймыз шынын айтсақ бәрі келіп нетіп неткенде мына кісілер кім деп сұраймыз бір бірімізден ал ол кісілер енді біздің әке шешемізді таниды ғой олар күліп бізге нетіп жатыр жақсы болды бір күн ішінде ұйымшылдықпен бәрін өткізіп құранымызды бағыштап зират басына барып біздің негізінде тоғыз деген ауылда тұрғанбыз деген маңайымыздың бәріне туған туысқандар қатар жатыр сразу әкем мен шешемнің артында уже аталарым жатыр ар жағының бәрі бүйтіп маңайдың барлығы бүкіл тоғастар сөйтіп қатар қатар бәріне құран бағыштап жақсы ғой енді шамамыз келгенше жақсы өткіздік деп ойлаймын енді оның бәрі қабыл болсын енді қабыл болған шығар енді бұл жерде ниет ол мысалы үшін ол атап шөлін деп неткеніміз жоқ алыста тұрсақ та барып бәрімізді өткізіп шынында да туған туысқандарды көрдік қуанып мысалы үшін содан кейін жақсы болып сөйтіп беріп қайттық жақсы онда берер асымыз көп болсын береке бірлігіміз мықты болсын әрқашанда бірлік жеңеді ауыз біршілік жеңеді мына не істесек те әрбір ізгі амалдарымыз Құдайдан қайтсын, Құдайымыз разы болсын, ата-баба аруақтары разы болсын.
Bu yerde en bastısı mına özümüzdün şınayılığımız. Al endi tındағандарыңызға көп рахмет, ой пікір салып бөліскендеріңізге рахмет. Сауаптан болсын.